Алланың сіздерге сәлем, рахым, мейірім болсын. Алла тағала сіз бен біздің ілімімізді арттырсын. Сол ілімімізге амал етуді нәсіп етсін иншалла. Енді біз айттық қой, Мұса алейхиссаламның қиссасы, өмірбаяны екі кезеңнен тұрады дедік. Бірінші кезең біз өткіздік. Бірінші кезең неге дейін еді? Азаттық алғанға дейін, Фирғауыннан құтылғанға дейін. Теңіз қақ айырылып, ортасынан өтіп, Фирғауын әлгі теңіздің ішінде әскермен қалғанға дейінгі. Бұл бірінші кезең еді. Енді біз бүгін Алла нәсіп етсе екінші кезең бастаймыз. Екінші кезеңі сол фирғауындықтардан құтылғаннан кейінгі өздерінің арасында болатын нәрсе. Түсінікті ғой? Алланың сынағы. Енді ол израильдіктер Мысырдан шыққаннан кейін оқиғалар Сина мен Палестинаның арасындағы жерлерде өрбиді. Бұл оқиға сол аралықтарда болатын нәрсе. Біз бұған дейін айтқандай, Израиль ұрпақтары тауқыметке көп ұшырады. Фирғауынның зорлық зомбылықтарына әбден мезі болған еді. Тіпті не істеді Алла тағала бұл жайлы Құранда: сендерді Фирғауынның сыбайластарынан құтқардық дейді Алла тағала. Олар сендерді ауыр азапта ұстап, ұлдарыңды бауыздап, қыздарыңды күң еткен еді. Яғни тірі қоятын, тірі қойғанда мақсаты күң ету, пайдалану. Түсінікті ғой? Міне мұнда сендерге Раббыларынан зор сынау бар дейді. Алла тағала осындай нәрседен құтқарғаннан кейін болатын жайт, олар Мысырдан өтіп бара жатқан кезде дейді. Мысырдан шыққаннан кейін Шамнан өтіп бара жатқан кезде бір қауымды көреді, пұтқа табынып жатқан. Кімді? Мұса алейхиссаламның қауымы бір қауымның үстінен өтеді жаңағы. Шамнан кетіп жатқанда. Мысырдан кетіп жатып, Шамнан өтіп бара жатқан кезде. Сонда әлгілерден сұрайды арасында біреу: бұған не үшін не істейсіңдер? Бұған табынып жатсыңдар, не үшін? Дегенде, сонда олардың айтатын жауабы дейді: бұлар бізге пайда келтіреді, пайда бар бізге. Сонда Мұса алейхиссаламның қауымның ішінде де ойлары, таяздары, әлі сенімі дұрыс еместері: бұл жақсы нәрсе екен ғой деп, Мұса алейхиссаламға мына нәрсені айтады: бізге де табынатын пұт жасап бер дейді. Қарасың, азаттық алғаннан кейінгі әңгіме. Бізге де табынатын пұт жасап бер дейді. Сонда Мұса алейхиссаламның жауабын Алла тағала Құран-ы Кәрімде айтады, және ол Мұсаға қойған қауымның сұрағын және Мұса алейхиссаламның қайтарған жауабын Алла тағала Құранның Ағра сүресінің 138-139 аяттарында айтады. Израильдардың Мұса алейхиссалам қойған сұрағын және жауабын Құранда айтады мағынасында: Израиль ұрпақтарын теңізден өткізгеннен соң дейді. Яғни Мұсадан, Фирғауыннан құтқарғаннан кейін деп отыр. Олар пұттарға табынатын бір елдің жанынан өтті дейді мағынасы. Аяттың мағынасы бұл. Сөйтіп: ей Мұса, біздерге де олардың тәңірлері сияқты бір құдай жасап бер деп айтты. Әлгі пұтқа табынушылардың тәңірлері сияқты бізге де бір құдай жасап бер деді. Сонда Мұса алейхиссалам оған не деді? Расында сендер түсінбейтін елсіңдер. Шынында олардың әлгі ғибадат етіп жатқандары зая болушы дейді. Ал істеген істері, амалдары босқа кетер нәрсе дейді. Мен сендер үшін Аллахтан басқа құдай іздейін бе дейді. Ал ол болса сендерді бүкіл әлемдерден артық қылған еді дейді. Сені кемшіліксіз жаратты Алла тағала. Ішкізді, жегізді деп отыр. Ризықпен қамтамасыз етті. Және сендерді жаман азаптармен қинаған әлгі кім? Фирғауыннан. Ұлдарыңды өлтіріп, әйелдеріңді тірі қалдырған Фирғауынның азабынан құтқарғанын естеріңе алыңдар дейді. Қауымына айтып отыр. Бұл істерде Раббыларың тараптан үлкен сынақ бар дейді. Бұл оқиғаға қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде ишара жасаған дейді. Осы қауымның жасаған құдай жасап бер бізге де дегеніне. Сахаба Абу Уақид әл-Лайси деген, Алла оған разы болсын, Алла елшісімен саллаллаху алейхи уассалам бірге Хунайн соғысында дейді. Хунайн жорығында алдында бір лотос деген ағаштың жанынан өтіп бара жатыр еді дейді. Сөйтіп өтіп бара жатқанда о Аллахтың елшісі кәпірлердің қару ілетіні сияқты дейді. Кәпірлер сол лотостан жасап қару ілетін нәрсе жасаған ғой. Солардың қару ілетіні сияқты бізге де қару ілетін бір нәрсе жасап бер деп айтты. Пайғамбарымызға айтып отыр. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Аллаху акбар деп айтты. Бұл израильдіктердің Мұсаға олардың тәңірлері тәрізді бізге де құдай жасап бер дегені сияқты деп айтты. Сендер өздеріңнен алдыңғылардың ғұрпына ілесіп тұрсыңдар деп сәлнестеді, қайтарды бұл нәрседен. Яғни бізге не нәрседен қайтарып отыр? Бізден алдыңғы жаңағыдай ғұрп, салт дәстүр дегенде де адасқан бір нәрселерге еріп кетуден қайтарып отыр. Түсінікті ғой да? Еріп кете берме деп отыр, иман тапқаннан кейін.
кететін иман ол иман емес. Түсінікті ғой. Бұндай адамды айтады, мысалға дінге келіп діннен шығып кеткендер мұртат дейміз ғой. Бұндай адамды айтады ғалымдар. Бұлар әу бастан оның жүрегінде Алла деген болмаған. Сондықтан бұлар діннен шығып кетіп жатыр. Енді Тұр тауында. Сосын Алла тағала Мусаға шариғат үкімдерін Тәуратты беруге, яғни Муса алейхиссаламға түскен кітап ол Тәурат. Ол Тәуратты беруге уәде етіп Тұр тауына келуді бұйырады. Тұр тауына. Алла тағала Мусаға Құран аятында айтқандай, Мусаға 30 күн уәделі мерзім белгіледік. Мусаға 30 күн мерзім белгіледік деп жатыр. Сөйтіп Алла тағала Мусаға Тұр тауына келіп 30 күн, сонда бір ай өткізіп, 30 күн бір ай ғой, сонда бір айын өткізіп Тәуратты қабылдауды әмір етеді. Сонда болды. Муса алейхиссалам бұны не қылғаннан кейін Аллаға деген дауысын естуде жаңа, ынтызарлығымен дейді. Муса қауымын тастап Харунға тапсырды дейді. Тастағанда да Харунға тапсырып жүріп кетті дейді. Алланың разылығы үшін онымен тілдесуге. Түсіндіңдер ғой? Яғни Алланың берейін деп жатқан нені Тәуратты қабылдап алуға асықты дейді. Сонда Алла тағала Құран аятында айтады: "Вама а'джалака ан қаумика я Муса". Ей Муса, сені қауымнан не асықтырды дейді. Сен қайда асығып келатсың қауымыңды тастап деген нәрсе. Сонда Муса алейхиссалам: "Қала хум улаи а'ла аthari ва ажилту илайка рабби литарда". Олар артымда. Кімдер? Қауым артымда. Раббым, саған өзің разы болу үшін асықтым дейді. Деп Алла тағалаға Муса алейхиссалам жауап қайтарған дейді. Асыққандағы себебі. Сөйтіп ол Тұр тауына жетіп, бұл енді екінші реті. Бұл бірінші ретінде не еді? Өзінің отбасымен Мусаға, Фирғауынға келе жатқан кезінде еді, иә? Жаңа дауыс естіліп, сол Туа ойпатында Алланың уақиын естіген еді. Бұл кезде екінші рет енді. Осы Тұр тауына, қасиетті Туа ойпатына Муса алейхиссалам Алла тағаладан Тәуратты қабылдап алу үшін келеді. Үйтіп уәделі 30 күн ішінде Алла тағала Муса алейхиссаламға 30 күн бойы ораза ұстауды бұйырады. Ораза болуды. Сөйтіп Муса алейхиссалам сөйтіп оразасын ұстайды. Біраз күн өткеннен кейін аузынан жағымсыз иіс пайда шыға бастайды. Сөйтіп Муса алейхиссалам жағымсыз иістен Алланың алдында мен қалай тілдесем деп ұялып, аузын ашып жібереді оразасын. Бұл кезде Алла тағала оған кейіп, неге аузыңды аштың дейді. Муса аузынан, яғни жағымсыз иіс шықты, аузының иісі бұзылды дейді. Сонда Алла тағала оған: "Сен білмейсің бе, ораза ұстаған ауыздың иісі мен үшін мисіктің иісінен де не хош, мисіктің иісінен де жағымды" деп жатыр. Тағы да 10 күн ораза тұт дейді Алла тағала. Не істеген үшін? Аузын бұзып жүрген үшін. 30 күн еді ғой негізі. Қауымда 30 күн кеткен біледі. Түсінікті ғой да? Сөйтіп 10 күн қосты Алла тағала. Бұл жайлы وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرِ فَتَمَّ مِيقَاتِ رَبِّهِ وَأَرْبَعِينَ لَيْلَةً дейді. Алла тағала Мусаға 30 түн уәделі мерзім белгіледік те, оған 10 күн қосып бердік. Жаңа 10 күн, 40 күн болды сөйтіп. Раббыңның дейді, белгілі уақыты 40 кешке толды. Aqala Musa li akhihi Haruna ukhliqu fi qawmi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Жаңа айтқандай, Муса туысы Харунға айтты да, елінің арасында орынбасарым болды. Не болды? Еліме қарап қал, басшы бол деді. Сөйтті де не деп айтты? Түзет де бұзақылардың жолына ерме деді. Қауымын түзетіп отыр, бұзақыларға ерме деп айтқан. Бұл уақыт аралығында Муса алейхиссалам Харунға тапсырғаннан кейін Алланың уәде еткен белгілеген 40 күнде Тәуратты қабылдады дейді. Сонда үйренді. Алла тағала ол Тәуратты ағаштарға, тастарға қашап түсірді дейді аяттарын. Түсінікті ғой? Тәуратты. Муса алейхиссалам уақиды қабылдауға кеткеннен кейін Харун басқарып отырды. Енді Алла тағаламен 40 күн бойы ешқандай дәнекерсіз тікелей тілдескен Муса алейхиссалам. Ешқандай несіз, періштесіз. Түсінікті ғой? Тікелей тілдескен. Муса осы ерекшелігі үшін дейді. Бұны не деп атаған? Кәлимулла деп атаған. Алламен тілдесуші деген. Түсінікті ғой? Лақабат, қандай лақабат алған? Кәлимулла деген. Алла тағала Муса алейхиссаламға қатысты Ниса сүресінің 164 аятында айтады: "Кәлләмәллаху Муса тәклимән". Алла Мусамен тілдесуді жүргізген деген аяттың мазмұнына бұл тілдесудің бір реттік емес, бірнеше рет болғандығы жайлы айтады. Түсінікті ғой? Муса алейхиссалам Алла тағаламен осылай бір рет емес, бірнеше рет тілдескен. Енді сол тілдесулердің ішінің
бір күнінде дейді Мұса алейхиссалам Алла тағала маған дидарыңды көрсет деп айтқан. Мұса алейхиссалам не деген? Раббым, мен сенің дидарыңды көргім келеді деген. Сонда Мұса уәделі, Құран аятында айтқандай, Мұса уәделі мерзімде келіп, Раббым онымен тілдескен кезде дейді. Раббысы Мұсамен тілдескен кезде Раббым маған өзіңді көрсет деп айтты. Сені көрейін деді. Сонда дидарыңды көрсету үшін өтінген Мұсаға Алла тағала былай деп айтады: мені әсте көре алмайсың, ана өмірде көре алмайсың, бірақ тауға қара деп айтты. Бұл кезде жаңа өзі тұрған тауды меңземеді дейді. Түсінікті да? Бұл тұр тау емес, басқа тау дейді. Тауға қара, егер ол орнында тұра алса, онда сен мені көре аласың деп айтты. Көз салды дейді Мұса алейхиссалам тауға. Сонда Раббы тауға көрініс берген сәтте әлгі тау құм болды дейді. Түсіндіңдер ме? Быт-жыт болып құмға айналды дейді. Сол сәтте Мұса алейхиссалам есінен танып, есін жиған кезде бірден сәждеге барып Алланы ұлықтайды. Бұл жайлы Құран аятында айтқандай, Мұса талып түсті, есі кіре сала, сен пәксің, субханака деді. Сен пәксің, саған тәубе қылдым, әрі мен иман келтіргендердің алғашқысымын деп айтты Мұса алейхиссалам Раббысына. Алла тағаланы көздер көре алмайды. Бұған қатысты Исра мен Миғраж оқиғасына қатысты хадистерде айтады. Келгенде бірде Айша анамыз айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға: Раббыңды Миғражда көрдің бе деп сұрайды. Пайғамбарымыз Миғражға көтерілді ғой. Сол кезде Айша анамыз сұраған: Раббыңды Миғражда көрдің бе дейді. Сонда пайғамбарымыз: нұр ғой, қайдан көрейін деп айтты. Түсіндіңдер ме? Ол нұр ғой, мен қайдан көрейін деп айтты. Яғни пайғамбарымыз Алла тағаланы көрмеген. Түсінікті ме? Алла тағаланы көрмеген. Сондай-ақ тағы бір хадисте айтады: Аллахтың пердесі нұр делінсе, тағы бір хадисте айтады, ол от дейді. Түсіндіңдер ме? Пердесі ол от деген. Егер ол перде алынса, алдындағы нәрсені өртеп жібереді деген. Сондықтан көре алмайды. Түсінікті ме? Бір хадисте келтірген. Бұл хадисті Бұхари мен Муслимнен риуаят еткен хадисте келтіреді. Енді мұнан соң Алла тағала: ей Мұса, шынында сені адамдарды елшілікке және сөйлесуге таңдап алдым дейді. Елшілікке және сөйлесуге таңдап алдым. Ендеше саған бергендерімді ал да шүкіршілік етушілерден бол деп Құран аятында. Сөйтіп Алла тағаланың Мұсаға берген тәуратын алып Мұса алейхиссалам өзінің қауымына қайтты. Бірақ бұл қауымына қайтқанда да 40 күн ішінде Мұса оны мазмұнымен танысып, үкімдерін үйренеді. Сосын қауымына қайтады. Қауымына қайтқанда да ашулы күйде қайтты дейді. Не үшін еді? Себебі исраилдіктер мына жақта адасып жатыр. Енді 30 күн еді ғой. 30 күн қауым күтті, 30 күннен 40 күнге ауысып кетті ғой. Бұл қауым білмейді бұны. Исраилдіктер білмейді. Түрлі қауесеттер таратқан ішінде. Бұған қатысты айтады Алла тағала: біз сенен кейін еліңді сынадық дейді. Еліңді сынадық. Сондай-ақ оларды Сәмири жолдан шығарды дейді. Сол исраилдіктердің ішінде Сәмири деген бір кісі болған. Ол былай адастырған қауым. Ойлаған, Мұса алейхиссалам кешігіп жатқан кезде қауымына айтады: сендер сабыр қыла тұрыңдар, бәлки біздің бір күнә жасап қойған шығармыз біздер. Сол күнәміздің кесірінен солай болып жатқан шығар. Харун сол кезде мынаны ойлады дейді: олар Мысырда кезінде өздерінің алтын әшекейлер болмағандықтан мысырлықтардан ала тұратын екен. Әшекейлерін уақытша сұрап ала тұратын болған. Сөйтіп бұлар Мысырды тастап таңда шығып кетті ғой. Мысырды тастап кететін кезде әшекейлер өздерімен бірге кеткен. Түсіндіңдер ме? Бұны тығып ұстаған Фирғауыннан. Өздерімен бірге кеткен. Енді Харун бұны солай ойлады дейді. Себебі қайтарып беруге уақыт болмаған. Түсіндіңіз ме? Андай мүмкіндік болмаған. Соны ойлады дейді: біз олардың ақысына кіріп кеттік, бәлки осы күнәмізден болып жатыр деп ойлады. Сөйтті де бүкіл исраилдіктерден әлгі алтындарды жинап алып жерге көміп тастады. Барлығынан жинап алып не істеген? Оның ішінде Сәмири де бар. Сәмири де берген. Түсіндіңіз ме? Әлгі адастырған. Кәдімгі қалай адастырғанды айтамын. Сөйтіп Сәмири де берген. Сөйтіп барлығы көмеді бір жерге. Харун көміп тастайды. Соны Сәмири тауып алады да барлығын балқытып бұзау жасайды. Түсіндіңдер ме? Алтыннан. Бүкіл алтынды балқытып бұзау жасайды. Сөйтеді де мына нәрсені айтқан ғой: әлгі бұзауды жасағаннан кейін дейді, бір күні әлгі Сәмири атқа мінген Жәбірейіл алейхиссаламды көреді. Бұзау жасады, жасағаннан кейін атқа мінген Жәбірейіл алейхиссалам еді дейді. Соны көреді. Әлгі аты дейді, әлгі Жәбірейіл алейхиссалам жүрген жерінен кейін шөп шығатын болған артынан. Шөп шығады дейді. Сөйтіп Сәмири сол көкті өнген жерден, әлгі көк шықты ғой, сол көк өнген жерден бір уыс топырақ алады да әлгі мүсін болған бұзау бар ғой, мүсін бұзау жасаған еді. Мүсін бұзау. Соның ішіне салып жүреді топырақ. Әлгі көкті салған кезде
мөңіреген дауыс шығаратын болған. Түсіндіңіздер ма? Салған кезде мөңіреген дауыс шығарады. Сөйтіп былай айтты дейді. Муса құдайын іздеп, әлгі Сәмеридің сөзі. Муса құдайын іздеп кетті, ал оның құдайы болса бізге келді деп айтты. Кімді меңзеп тұр? Әлгі жасаған мүсін бұзауын меңзеп тұр. Ол келіп осыған сыйынады деп айтты дейді. Түсіндіңіздер ма? Кім? Муса алейхиссалам келгеннен кейін осыған сыйынады. Осы оның іздеп жүрген Раббысы деп отыр. Деді, адамдар да осылай азғырды дейді. Түсіндіңіздер ма, қалай азғырған? Сөйтіп адамдарда бұзауды тәңірге балап бастады дейді. Әлгі бұзауды тәңір санай бастады. Сол көбісі соған сыйынды, бірақ көбісі барлығы емес. Түсінікті ғой? Оның ішінде күткендер де болды дейді. Муса алейхиссалам келіп қалар. Кіммен? Харун және санаулы адамдар. Муса алейхиссалам келіп қалар деді. Бірақ оларда күмән болды дейді. Түсіндіңіздер ма? Бірақ оған табынбады бұзауға, бірақ күмәнмен күтті. Ал шын мәнінде Сәмериде көрген періште әлгі Алла тағала Жәбір алейхиссалам ғой. Аллахтың әлгі Муса алейхиссаламның израильдіктерді сынау еді дейді. Сынау үшін жіберген нәрсесі еді. Енді ақиқатпен ана ақидасы дұрыстары қалды, дұрыс сенімде. Сәл күмән болды бірақ дегенмен. Харун және санаулы адамдар, қалғандары соған табынып кетті дейді. Сөйтіп Муса еліне оралғаннан кейін былай айтты. Ей елім, қауымына айтып отыр. Раббыларың сендерге иеге уәде қылмап па еді? Сендерді Ферғауынның қаһарымен, оның қол астындағылардың қаһарынан құтқармап па еді деген мағынада қауымына ескерту жасайды. Сонда мына нәрсені айтады қауымы Муса алейхиссаламға. Құран аяттың мағынасын айтқандай, уәдеңнен өздігімізден таймадық дейді. Саған берген уәдемізден, яғни сенің берген уәдеңнен өздігімізден таймадық. Бірақ бізге ол елдің сәндік бұйымдары артылған еді дейді. Ол елден жаңа бірге алып кеткені, қайтаруға мүмкіндік болмаған деген. Сонда Сәмери оларға мөңіреген бір бұзаудың мүсінін шығарып дейді. Ана нәрсені айтқан. Сендердің де, Мусаның да тәңірі осы деп айтты дейді қауымына. Қауым соны айтып отыр. Сәмери бізге осылай жасады. Сендердің де, Мусаның да тәңірі осы деп айтты. Жаңа мөңіреген бұзау жасаған кілең алтыннан. Мусаның тәңірі осы деп айтты. Муса жаңылды деп айтқан және. Түсіндіңдер ме? Әлгі Сәмери Муса жаңылды. Мусаның да тәңірі осы, сендердің де тәңірлерің осы. Сөйтіп олар оның өздеріне жауап қайтармағанын, сондай-ақ жауап қайтармаған себебі 30 күн еді ғой, 40 күнге кетіп қалғандығы соны айтып отыр. Өздеріне жауап қайтармағандығы үшін дейді. Сондай-ақ олар үшін не пайда, не зиян келтіру күшіне ие емес екендігін көрмей ме деп Алла тағала Құранда айтып отыр. Әлгі мүсін ғой, ол пайда да бермейді, зиян да бермейді деп отыр. Бұған дейін Харун да оларға дағуат жасаған негізі. Ей елім, шынында сендер осы арқылы сыналдыңдар. Әлгі бұзау арқылы сыналдыңдар. Күдіксіз Раббыларың мейірімді, сондықтан маған еріп әміріме бойынсыңдар деп айтты. Раббыларың мейірімді, тәубе қылсаңдар кешіреді, маған еріңдер, бойынсыңдар деген. Олар мына нәрсені айтқан сол кезде қауымы. Муса бізге қайтқанға дейін бұған табына береміз деген ол. Әлгі бұзауға. Муса қашан бізге оралғанға дейін бұған табына береміз. Яғни бұдан қайтпаймыз. Сөйтіп Муса қауымның ашық күпірге кеткендігін көреді. Сөйтіп ашуланып Харунның шашын, өзінің бауыры ғой, тастап кетті ғой, қауымына қарақ қой, адасушылардан болма, туралыққа бұйыр деп. Қауымның адасушылықта жүргенін көріп ашуланды дейді Муса алейхиссалам. Ашуланып бауыры Харунның шашы мен сақалынан ұстап сөйледі дейді. Көрдіңіздер ме? Шашы мен сақалынан мінезі қатал болған Муса алейхиссалам. Ал Харундікі өте жұмсақ болған мінезі. Сондықтан израильдіктер Харунды қаттырақ жақсы көрген, түсіндіңіздер ме? Сен мінезі жұмсақ. Ал Муса алейхиссалам жаңа ашуланып, ей Харун, бұлардың адасқанын көргенде дейді, сақалынан шашынан тартып былай деп айтқан. Адасқанын көргенде артымнан келуіңнен сен тосқан не еді? Бұларды көрдің, маған келіп ескертпедің ба деген нәрсе ғой. Артымнан келуге не тосқан еді дейді. Немесе әміріме қарсы келдің бе дейді Харунға ашуланып. Сонда Харун, ей анамның ұлы, бір анадан ғой, ей анамның ұлы. Муса алейхиссалам Сәмеридің бұл әрекетіне үкім шығарып мына нәрсені айтады. Енді кет, ғұмырыңда маған жұғыспа дейді. Күдіксіз саған әсте өзгермейтін жаза тағы бар деп айтады. Әсте өзгермейтін жаза тағы бар. Айнамай табынған тәңіріңе қара, расында оны өртеп, сонан соң дарияға тастап жібереміз дейді. Тастап жібереміз деп айтады Муса алейхиссалам. Муса алейхиссалам айтқандай, Сәмери жаман бір жұқпалы ауруға шалдығады. Оның жұқпалдығы сондай, оған адам жақындамай қояды. Әлгі израильдіктер ешбірі жақындамай.
Сөйтеді Мұса алейхиссалам әлгі Сәмедидің жасаған бұзауын алтыннан өлшектеп теңізге тастайды. Сонан кейін барып әлгі адамдар бұған сену адасушылықта екендігіне көзі жетеді. Мұса алейхиссалам әлгі бұзауды бөлшектеп барып теңізге тастағаннан кейін барып, түсіндіңіздер ме? Сөйтеді олар не істейді? Кейін тәубе қылады. Күдіксіз сондай бұзауды Тәңір тұтқандарға Раббылары тарабынан қаһар тиіп, дүние тіршілігінде қорлыққа ұшырайды. Қаралаушыларды осылай жазалаймыз деп айтады Алла Тағала. Ағраф сүресінің 152-ші аятының мағынасын айтады. Сөйтіп оларға үкім шығарады Алла Тағала. Жаңа сұрағаным. Кімдерге? Мұса алейхиссалам қауымына үкім шығарады. Әлгі сиырға табынғандарға. Осы сәттен бастап олар қиямет күніне дейін Аллахтың азабы мен қаһарына ұшырайды дейді. Сол үшін де біз намазымызды айтамыз ғой, Фатиха сүремізде. Ихдина сиротал мустақим, сиротал лазина ан'амта алейхим, гайрил мағдуби алейхим валаддаллин. Бізді тура жолға сала көр. Ашуға, бірақ несіме, ашуға ұшырағандар мен адасқандардан емес, бәлки нығметке бөленгендердің жолына деп. Бұл мағынасы жаңағы. Түсіндіңіздер ме? Біліп жүріңіздер. Енді бұл аятта айтылған ашуға ұшырағандар деген кім десе, Исраилдіктер дейді. Түсіндіңіздер ме? Ашуға ұшырағандар Исраилдіктер, ал адасқандар христиандар дейді. Енді түсіндіреді. Ғұламалар Исраилдіктердің ашуға ұшырауының себебін айтады. Ақиқатты біле тұра тура жолдан тайып кетті дейді. Ашуға ұшырады сондықтан дейді. Исраилдіктер, Мұса алейхиссалам қауымы. Мұғжизаларды көрді, талай нәрсені біле тұра, көріп тұра адасты дейді. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан Алланың ашуына ұшырады. Сондықтан ашуға ұшырағандар Исраилдіктер деп айтады. Ал енді адасқандар десе, христиандар адасуда тура жолды таппауы дейді. Христиандар не үшін адасты десе, тура жолды таппауы. Түсіндіңіздер ме? Алла Тағала мүмкіндік берсе де, істемеген, тура жолды іздемеген. Енді бұл Мұса алейхиссаламның қауымы, әлгі Исраилдіктер адасқаннан кейін Мұса алейхиссаламға келіп былай айтады: біз қателестік, тәубе қылғымыз келеді дейді. Сонда тәубе қылғымыз келеді дегенде оларға жауап ретінде Алла Тағала: расында сендер бұзауды Тәңір жасап алумен өздеріңе қастық қылдыңдар деді, енді жаратушыларыңа тәубе қылыңдар да өз-өздеріңді өлтіріңдер деп Алла Тағала үкім шығарған. Түсіндіңіздер ме? Исраилдіктерге. Бұлар сендер үшін жаратушыларының қасында хайырлы. Яғни тәубең қабыл болу үшін, әлгілердің тәубесі қабыл болу үшін бұзауға табынғандар. Өздерін өлтіреді, тәубесі қабыл. Түсіндіңіздер ме? Өлтірмей ма, қиямет күніне дейін қоршылықта болады. Алланың азабы мен қоршылығында болады. Сөйтіп арасында біразы өз-өздерін өлтіреді, яғни тәубесі осылай. Сол кездегі шариғат солай, түсінді ме? Қазіргі біздің кездегі емес. Түсіндіңіздер ме? Бізде ол үлкен күнә, өз-өзін өлтіру. Сол кездегі шариғат Алла Тағала солай берді оларға. Себебі олар не істеген? Өмір сүруді жақсы көрген қатты. Өмір сүруді жақсы көрген сондай, олар қиыншылықта жүрсе де, ұзақ өмір сүрсе жеткілікті болған. Түсіндіңіздер ме? Қиыншылыққа көнеді сол. Бірақ ұзақ өмір сүрсек болды. Жақсылықта жүрсе де сол ұзақ өмір сүрсек болды деген. Сөйтіп олардың ішінде кейбіреулер ғана әлгі тәубенің шартын орындайды. Сөйтіп олар тәубесі қабыл болады иншалла. Ал қалғандары, өмір жақсы көргендер олай жасай алмайды. Сөйтіп өмірінің соңына дейін құлшылықта қалады. Алла Тағала әлгілердің өмірді жақсы көретіндігі жайлы Бақара сүресінің 96-шы аятының мағынасын айтады. Яһудейлердің жалпы адамдар мен мүшриктерге қарағанда тіршілікке, яһудейлерді айтады. Адамдар мен нелерге қарағанда, мүшриктерге қарағанда. Мүшриктерді білеміз ғой екен. Соларға қарағанда тіршілікке, яғни ұзақ өмір сүруге деген құштар екенін көресің дейді. Мағынасын айтады. Олардың әрбірі 1000 жыл өмір сүруді арман етеді. Алайда өмір бойы азаптан арашаламайды дейді. Әлгілердің ұзақ өмір жасауы себебі таңдау берді Алла Тағала. Өзіңді өлтіресің, тәубе қыласың, тәубең сол қабыл сенің. Болмаса қиямет күніне дейін істейсің, өмірің соңына дейін оларда азапта боласың деп отыр. Соны айтып отыр енді. Алайда олардың өмірі, ана өмірді ұзақ өмір сүріп таңдағандарды айтып отыр. Оларды менің азабымнан арашаламайды дейді, ұзақ өмір сүрулер. Түсіндіңдер ме? Сол қанша өмір сүрді, сонша азапта жүре береді Алланың қоршылығында. Алла оларды істегендерін толық көруші деп айтқан. Жаңа айтқанымыздай, өмірінің соңына дейін әлгі қалғандар, негізі көбісі иман келтірмей қалған сол кезде. Өмірінің соңына дейін Алланың азабы мен қаһарында өмір сүрген. Солай болған.